Tamam. Kın gözüne gülümleyip, көңілі болып жүрейік. Қазіргі болар сабаққа, жүректен ақ жол тілейік. Тамаша балалар, отыра қойыңдар. Ал енді балалар, бізде әдебиеттік ұлы сабағы. Бүгін үйге қандай тапсырма берілді? Бұндағы құпия. Олай болса балалар, бүгін біз бұндағы құпияның тапсырмасын мозаика әдісімен артық орында көрейік. Мен тақтаға бірнеше суреттер келді. Сол суреттер оқиға желісі бойынша үй тапсырмасы мазмұнын өзінің ретімен қойып айтып береміз. Жарай ма? Түсінікті ма балалар? Ал, бастаймыз. Ал, қойса келе ғой. Бекмырза Баймаханов, құмдағы құпия. Қайса тақтадағы суреттерді байланыстырып отырып, қайсы оқиға қай жерінде мына суреттегі адамдар таныс. Темірдің анасы экспедицияға жылдағысынан кешігіп аттады. Темірдің анасын мына жерге әкелмейді. Темірдің анасын мына жерге әкелмейді. Балалар ұмытып қалып бұл әдістен өткенді қайталап еді ғой. Осы әдіспен былтыр мен бір сабақ өтіп ғой. Ал темір бұл жерді бұрыннан біледі. Былтыр анасымен осы жерге келген болатын. Сары жалпақ ағаштың түбінде сәкілі үш ағаш үстінде. Және де оның жанында қыстау бар. Қыстаудың жанында құдық орналасқан. Экспедиция суды сол құдықтан алады екен. Bir күні темір анасына келіп былай сұрайды. Апа, биолог жақсы ма, ботаник жақсы ма дейді. Апасы, екеуі де жақсы балам дейді. Биолог жерден кен байлық қазбаларды іздеп табады, ал ботаник өсімдіктерді зерттейді. Сонымен қоса, оларды қалай жақсы өсіру керек екенін біледі. Ал өсімдік болмаса жан жануарлар да, өсімдіктер де тіршілік ете алмайды дейді. Темір биыл тағы да бір қызық оқиғаға тап болады. Bir күні ол анасымен таңертең экспедицияға, яғни бақылау алаңына бара жатып, бір ағаштың түбінен бозторғай ұшып шығады. Бірақ ол ұзап кетпей, қалықтап тұрады. Анасы осы маңда ұясы болу керек дейді. Шынында да ұясы бар екен. Ұясы сөйтіп, таңертең құмда күн өте суық салқын болғандықтан темір соны ойлап ұяға мақта төсеуді жөн көреді. Анасы темірге сен ендеше мақта алып кел, ал мен бақылау алаңына бара берейін, сен жетіп аларсың дейді. Bir қызығы мақтаны алып келсе, ұя да жоқ, балапан да жоқ. Әлгіде ғана шыж-быжы шығып жүрген бозторғай да көрінбейді. Сөйтіп, темір оның сырын енді түсінді. Балапандарына қауіп төнгенін түсінген бозторғай басқа жаққа қоныс аударып кетіпті. Сонда темір осы жылы да экспедицияда табиғат кітабының тағы бір қызық бетін оқып қайтады. Тамаша. Балалар енді қараңдаршы, бұндағы құпия. Бірінші, ең бірінші, темір анасымен қайда барды? Экспедицияға барды, қай жерге барды? Бақылау алаңына барды. Тамаша. Ол экспедиция алаңында нені көрді? Бозторғайды көрді. Міне балалар, міне бозторғайды көрді. Бозторғай қандай түс екен? Бозторғай қай жерден көрді бозторғайды? Түп ағаштың астынан. Түп ағаштың астынан көрді. Бозторғай не істеді? Шүйілігіп ұшып кетті. Ал сол кезде не деді темір? Бұл жерге мақта төсеу керек. Балапандар тоңып қалады деп ойлады. Шөптің арасынан не көрді дейді? Жұмыртқа неде жатыр екен? Ұясында жатыр екен. Ал одан кейін не істейді? Анасы оған айтады, сен мақта алып кел, мен бақылау алаңына бара берейін деп
бақшы, қоныс, аударды. Енді қараңдар, осы мәтіннің ішінде бір мамандық иелері айтылады ғой. Жоқ деген кім? Бұл жердің астындағыны іздейді биолог, иә? Ал биолог деген кім? Ботаник. Ботаник деген өсімдіктерді қалай өсімдіктерді өсіру керектігін тамаша. Яғни биолог жер астындағы қазбалайлықтарды зерттесе балалар, ботаник жердің үстіндегі тіршілік жер, күн, жаңбыр, тамаша, су, жылу, күн, жер, топырақ, бұның бәрі өсімдіктің өсуіне қажет. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сабақтың тақырыбы тіршілік көзі. Бұл сабақта балалар сендердің меңгеретіндері, яғни сюжеттің дамуын болжау, мәтінге жаңа кейіпкерлер қосу, жаңа сюжет енгізу, кейіпкерлердің рөліне еніп, актерлік шеберлікті үйрену болады. Мен осы сурет иллюстрация бойынша бүгін үй тапсырмасын дайындап бердім мынадай. Енді соған ары қарай жаңа сабаққа дайындық болады екен. Ал мына мысалға қарайықшы. Таныс па балалар? Тіршілік көзі. Мысал өлеңді тыңдаңдар. Шырылдауық шегіртке. Шырылдауық шегіртке. Ыршып жүріп ән салған. Көгалды туып гүл айтты. Қызықпен жүріп жаздалған. Жазды күні жапырақтың. Бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті. Күз болған соң кетті күй. Жылы жаз жоқ, тамақ жоқ. Өкінгеннен не пайда? Суыққа тоңған қарнашқа ойын қайда, ән қайда? Оныменен тұрмады қар. Сол кезде шегіртке азық таппай мүмкініп жүріп, кейде құмырсқаның үйіне барады. Көрейікші балалар, жансызды жанды ретінде бейнелеу тәсілі қалай аталады? Жансызды жанды ретінде бейнелеу тәсілі қалай аталады? Кейіптеу, жаңа кейіптеу. Яғни бұл жерде жапырақ пен тамыр бізге адам кейпінде елестетуге болады, иә? Жапырақ не деп жатыр? Біз даланы көргеніміз. Не дейді? Қараңдар, не дейді? Жапырақтар жаздың бір күнде не істейді? Сыды қарыз не дейді? Көлеңкесін жайып. Көлеңкесін жайып келесі не деп жатыр жапырақ? Көргін. Не деп жатыр? Жаздың бізде. Даланы көрген бізде дейді, иә? Ол не істейді? Кімге мақтанып жатыр? Жерге мақтанып жатыр, тамаша. Ағаштардың көркі бізде, біз жасыл желек киіп не істейміз дейді? Түрленеміз деп жатыр, иә? Ал біз болмаса ағаштар не істейді? Қурап қалады. Субсидия жапырақтың бәрі қурап қалады. Біз болмаса кім береді? Менің ақтанғаным айтпа дейді жапырақ. Ал одан кейін гүрілдеп менің дауыс шығады балалар. Тамырдың дауысы. Тамыр не дейді? Тамыр біз көпке пайда көрсетеміз. Ағашты өсіреді. Каусар, Борха не дейді? Каусардан басталды. Болмайды. Яғни жапырақтың жайқалып тұрған кімнің арқасы екен бала? Тамырдың арқасы екен. Ал бұл кімнің дауысы дедік жаңа? Тамырдың дауысы болуы мүмкін. Тамыр гүрілдеп сөйледі, иә? Енді қарайын. Дауысы қандай құдіретті? Келесі. Кім? Ерасыл болса. Бекасыл болса. Дауысы қандай құдіретті, жер астынан шыққан жарық деді бұлай баяу ғана өз басымды ойлау жала. Мына біздер ұмыт қалып жапырақтар бұл кім деді. Неге мұнша сілкінеді? Кім едің сен сонша мықты? Біз тұрғанда сендер кімсің? Кімді алдап сендірмексің? Ұят ойлау. Олай ойлау тіпті. Келесі. Борхан. Сюда. Біз ғой деді әлгі дауыс сендерге де берген табыс. Қараңғыда жерді қазып жақсылықты білмейсіңдер, білмей тұрып сөйлейсіңдер. Біз береміз ағаш қазы, рас еңбек
Күн адамға жарық береді. Және де ол барлық тіршілік көзіне керек. Күн болмаса, егер тіршілік көзі болмайды. Адамдар да күн болмаса жұмыс істей алмайды. Күнсіз өсімдік те өспейді. Сондықтан күн бізге керек. Күн не біледі? Не шашады? Шуақ шашады. Өзінің нұры шашады. Тамаша. Судың пайдасы? Су айтады. Менсіз тіршілік көзі жоқ. Сусыз адамдар көзін сүре алмайды. Су тіршілік көзіне де ішеміз, тамақ пісіреміз. Өсімдіктерге құямыз. Тамаша. Өсімдік су болмаса өсімдік те өспейді. Адамдарда тіршілік ете алмайды. Бұл тіршілік көзі ма? Тамаша. Келесі ауа не дейді екен? Ауа айтады, менсіз тіршілікте өсімдік те адам өсе алмайды дейді. Ауа мен адамдар демалады. Өсімдіктер де демалады. Тамаша. Өсімдікке не қажет? Ауа қажет. Ауа қараңыз, мына жерде тұрған жапыраққа, тамырға, осы күнде, суда, ауада қажет пе? Қажет. Өте жақсы. Бұлардың бәрі бізге тіршілік көзі екен. Уақ шашамыз. Суда не істейміз? Жүземіз суда. Тамаша. Жүземіз, қолдамыз. Жүземіз. Бірге. Жүземіз. Жарайсыңдар. Ал енді ауамен не істейміз? Сен демалайық. Демалып па? Көрдіңіз, тек қана өсімдікке емес. Бұл күннің, судың, ауаның Мейірімді адам, тәртіпті, ақылды, өнерлі, адал, жақсы, достық адам. Тамаша. Жақсы адамның бойында қасиеттер мейірімді, адал, досқа адал, жақсы адам екен. Бірлік болмай, тірлік болмай деген сияқты мақтанған жуастық, білімділік, тәртіптілік, тәрбиелік, кішіпейіл, оқымыстық, құрметтік, сенімділік. Тамаша дегенде жақсы адам тәртіпті, сенімді, оқымысты болу керек. Қолдаймыз ба? Yok,